Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин Ресей федералды жиыны кеңесінің төрағасы Валентина Матвиенко бастаған делегация өкілдерімен кездесті. Тараптар екі ел арасындағы парламентаралық ынтымақтасты нығайту мәселелерін талқылады. Нұрлан Нығматулин Ресей Қазақстанның стратегиялық әріптесі, сенімді досы әрі тату көршісі екенін атап өтті. Қос мемлекет арасындағы қарым-қатынас елбасы Нұрсұлтан Назарбаев пен Ресей президенті Владимир Путиннің сындарлы келісімдер арқасында жоғары деңгейде даму жолына түскен. Бүгінде мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Мәскеумен стратегиялық серіктестікті одан әрі нығайту зор көңіл бөліп отыр, деді мәжіліс төрағасы. Кездесу барысында мәртебелі меймандар еліміздегі заң шығару қызметінің жаңалықтары, саяси әлеуметтік экономикалық реформалар және оларда заңдық деңгейде қамтамасыз ету барысындағы жетістіктер жайына қанықты.